шарқыраған, ұстазың бұлақ көзі сарқыраған, шыңдалып шыңға қарай қанат қақтың, шарықта, білім орда, мектеп ана деп, балалар сіздермен бірге бүгін мектеп туралы, мектеп ана туралы мәнерлеп оқу сайысын өткізгелі отырмыз. Сайысқа қош келдіңіздер, сіздерге сәттілік тілейміз. Біздің жақын жерде орналасқан Наурызбай Батыр Құтпанбетұлы атындағы орта мектептің ішіне саяхат жасап, арнайы дайындалған бейне материалды көруге шақырамын. Ал қане барлығымыз назар аударайық. Кішкентай балапандарға арналған мынандай керемет кітаптар. Осылармен келіп танысасыздар. Кітапхананың болашақта оқырмандары боласыздар. Көрдіңдер ме қандай керемет кітаптар? Шежірелі тарихы бар мектебім, ауылымның мақтанышы деп балалар, біз екінші бөлімімізді бастаймыз. Мен бақытты баламын, күнде думан саламын, қызықтаға тоймайын, асыл салып ойнайын. Ыбырайым Сарин, кел балалар оқылық, кел балалар оқылық, оқыған бөлімді ақыласын доқылық, оқысаңыз ба. Сиса болып үстіне тоқуменен табылған, сауысқан тамағы шоқуменен табылған, өнер білім бәрінде оқуменен табылған. Ой, баста! Балалар күлкіменен жүрейік, қабағы деген не керек, көңілі боп жүрейік. Кел балалар күлкіменен түйік, күлкімізді ашады, күліп өмір сүрейік. Кел балалар деген ондықты, азылатып зүзейік, қосып ап сандарды, есептеуді бізейік. Мені үлкендер әдепті деп мақтайды, мінезімнен теріс қылық таппайды. Ал егер сен жалқау болсаң ләззат. Күн нұрын төккен, жеріне гүл жұпар сепкен, неткен сұлу, неткен көркем, осы менің туған күн. Алтын білім кені, зәткені, мектептегі ғылымның ең үлкені, мектептегі тәрбиесі адам. Мектебім аңсап саңып, балалар келер ағылып, ашылған гүлде арелі көшінің бәрі қарайды. Бала түрім, өз түрім, туған түрім, ана түрім, өз түрім, туған түрім. Школа – это светлый дом, мы учиться будем в нем. Там научимся писать, складывать и умножать. В школе много читать, читаю, писать и пишу, в игрушки играю, в школу хочу. Звонкий смех наполнил школу, ведь сентябрь на дворе. Застучали коридоры, побед соли детворе. И учит меня школа будет помносить, а если человек уже его не будет тетрадки и ран. Кел досым бақшаға, не істеймісің мұнымды? Сенің ақылдарыңның көбейгенін мен көріп, өте риза болып отырмын. Әнді өлең жолдарын жақсы жаттап, мектепке баруға дайындалып жүр екенсіңдер. Бүгін тақпақ айтқандар, барлықтарың айтқан тақпақтарын ұнады. Екі тілде айтқан балалардың да тақпағы керемет, орыс тілінде және қазақ тілінде айттық тақпақты. Өте жақсы балалар. Біз сендерді жақсы деген бағамен